Үндістанда бірнеше күнде аптап ыстықтан 166 адам көз жұмды, тағы жүздегені ауруханаға түсті. Аптап ыстық Уаттар Прадеш пен Бихар штаттарында тіркеліп отыр. Бірқатар ауданда температура 43,5 градусқа жетті. Бихар провинциясының әкімшілік орталығы Патна қаласында 24 маусымға дейін каникул жарияланды. Билік өкілдер күннің көзі ұясына батқанша ғимараттан тыс шықпауға үндеп жатыр.